Ассаламу алейкум. Бүгінгі күнді жақсы ниетлер менен күтіп алып отырған замаласылар. Ассаламу алейкум. Бүгінгі күн сіз күткен күндердің бірі болсын. Кеулеріміздегі ең жақсы тілеклерді сізлерге нәм ете отырып, бүгінгі көрсетуімізді басылаймыз. Көрсетуіміз дауымында біз бенен бірге болын. Көрсетуіміз дауам етеді, жақыларымызбенен көріскенімізде дәсеп қалақуал сорасып болып, сон кейпиятлар қалай деген сорауды береміз. Кейпияттың қандай болуы, әлбетте істің өнімдарлы болуына да өзінің тәсірін көрсетеді екен. Осы мазмұнда сәубетлесу үшін бүгін студиямызға мейман мұрат еткенбіз, демек танысып алың, Әжінез атындағы Нұрыс мемлекеттілік педагогикалық институтының психолог қанекесі Гүлжамал Төрениязова. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Гүлжамал. Студиямызда сізді көріп тұрғанымыздан жүдә қуаншылымыз. Гүлжамал, біз білеміз, маусымлер алмасады. Неге өлкемізде бәхәр маусымы хүкім сүрмекте. Бәхәр маусымында хауа райы өзгеріп тұрады да. Бұл хауа райының өзгеруі инсанның кеуіл кейпиятына қай дәрежеде тәсір етеді? Енді бәхәр маусымындағы бұл хауа райының өзгеруі инсанның кеуіл кейпиятына бір айрықша тәсір етеді. Біресе бахар маусымында харқилы ауа райы болады. Біресе суық, біресе ыссы. Әне соған байланысы инсанда мұны кеуіл кейпият. Айрым байтылары шоқ кеуіл кейпиятта жүреміз. Мәселен, бахар басланған кезінде инсанда төрт түрлі бақыттың нейромедиаторы бөлініп шығады екен. Яғни көбейеді екен. Әне сол төрт түрлі бақыттың нейромедиаторлары көбейген кезінде адамда бір шадлыққа бөлену, қуанышқа бөлену, мейірімділікке бөлену, бір толып тасып, өзінде бір қанат пайда болып, бір нәрсені істеп тастағысы келіп тұрады екен. Сол жұмысты істеп тастауға күш жігері толып тасып тұрады екен да. Бұл бахар келген кезіндегі бір айрықшалықтың тәсірінен да, бахар келген кезінде бір сезімдерге беріліп, бахар келді, енді адамлар қыс киімдерін тастап, жаңаша өзгерістер болып, көшеде тереклер бөртік ашып, жапырақлар бөртіп, әне солардың өзінде де адамлар басқаша бір сезімдерге бөленіп, өзін бір айрықша сезімдерге бөлейді екен. Ал айрым пайдалары ауа райының сондай кескін бұзылуының нәтижесінде, мәселен, бахардың самалы бір салқын келеді дейміз. Ата бабаларымыздан келатырғаннан дай сөздер бар. Бахардың уағында адам жалаңбас далаға шуға болмайды, жеңіл киініп жүруге болмайды деген сөздер соққа шекен келген. Себебі бахардың самалы теріс келеді дейді. Теріс самал адамға тиіп кеткен кезінде миға суық тиіп кетеді екен. Миға суық тиіп кеткен кезінде мидағы қан тамырлардағы қан нерв клеткаларына қатып, мида қан айланысы азаяды екен. Алымдардың айтуынша 1-2 секунд мида қан айланысы азайса, яғни бармай қалса, бірнеше миллионлаған клеткаларының өлуіне алып келеді екен. Бұл біздің нерв талаларымыздың жоғаруы,
яғни біздің нейрталарымыздың жоғары және біздің бақыт нейромедиаторларымыздың да азаюына алып келеді екен. Әне сол айтты, біздерде еріншеклік, ұйқымыздың келуі, жалқаулық, дене ағзаларымыздың әлсіреуі деген нәрселер күзетіледі екен. Бұл бізге біраз қиыншылық алып келеді. Бұл тек қана адамзатқа емес, барлық тірі жан затларының бәріне тәсір етеді бахардың салқын самалы. Және бұл бахардың салқын самалы ер адамдардан гөрі әйел адамдарға көбірек тәсір етеді екен. Себебі әйел адамдардың бас терісі жұқа келеді дейді. Және олар өкпешіл, тәсіршең және сезімтал келеді дейді. Ырымларда бар, мәселен, бахарда әйел адам кешқұрын далаға жалаңбас шығуға болмайды дейді. Түнде судың басына жалаңбас баруға болмайды дейді. Себебі бұл суық пенен ыссының, қыс пенен жаздың ортасы. Біздің ағзамыздың өзі де қысы менен өзінің барлық қорын, күш қуатын қыстан шығу үшін береді. Ал бахар келген кезінде әлсіреп тұрады. Осы болса керек, жуанның жініш керіп, жінішкенің үзілер мәхәлі деген. Осы пайттағы мына жоғарып тұрған нервларымызға күш түсірмей, нервларымызды асырауымыз керек екен. Нервларымызға күш түсірмеу үшін біз бірінші нәрсе рухи тазалықты сақлауымыз керек екен. Рухи тазалық дегеніміздің өзі не? Рухи тазалық дегеніміздің өзі сөзіміздің тазалығы, ойымыздың тазалығы. Мәселен, айырым уақытлары бір кішкене бір қиыншылық болып жатса, өзіміз қиналып отырған кезімізде өзіміздің дартымызды біреуге айтқымыз келіп тұрады екен. Қасымыздағы адамға өзіміздің жалынышлы жағдайымызды, қиын қыстауға түскенімізді айтқымыз келіп, сол адам маған көмегін бере ме деп өзіміздің ішіміздегілерді босатып айтқымыз келеді екен. Әне сол психологиямызға байланысты ма, қазіргі уақытта әдетке айланып кеткен кішкене бір қиыншылық болған өзіне мен стресске түсіп кеттім, мен депрессияға түсіп кеттім, менде апатия, менде невроз деген сөздерді көп қолданып кеткен. Біздің аузымыздан шыққан бір ауыз сөзіміздің өзі біздің ішкі ағзаларымыздағы клеткаға жазылып қалады екен. Осы клеткаға жазылып қалған сөзіміз біздің өмірімізде өзінің нәтижесін көрсетіп отырады екен. Соның үшін де біз үйде отырған кезінде де айтылған сөздердің хаммесі шаңырағымызға алтын әріптерменен жазылып қалады екен. Әсіресе үйде ауқат ішіп отырған пайтты бір-біріменен ұрсысуға болмайды екен. Жақсы сөздерді айтып, жақсы нәрселерді бөлісіп отыруымыз керек екен. Кейін ой тазалығы дедік, рухи тазалықты сақылау үшін ой тазалығы деген бұл кешіре білу, біреуге өкпелемеу, гумалы ойлардан айырылу, арылу, кек сақламау. Солардың нәтижесінде біз рухи тазалықты сақлайды екенбіз. Себебі біз біреуді кешірмей, гумалы ойлап, кек сақлап жүрсек, біз еш уақытта позитивный ойларды, жақсы ойларды ойлап жүрмейді екенбіз. Бүгінгі бәрібір дұрыс айтып отырсыз. Бәрібір бүгінгі заман технология рауажданған дәуірде, мысалы, әміз тезілесіп кеткен дәуірде бір адам бір тыныш жүру қиын да, бәрібір нервларымыз қатты істеп тұрады сондай уақытта. Енді субахардың уағында адам өзін бір тыншылыққа әкеліп алу керек екен, да? Бір көбінше бір мақсетсіз сейіл ету керек екен. Бір өзі жүріп мақсетсіз сейіл етуде бір миға көбірек пайдасын тигізеді екен. Себебі қысы менен бір той тамашаға барып, бір жәметтің шуынан миымыз шаршап тұрады екен. Әне сол біз мақсетсіз сейіл ету арқалы миымызды тыншылыққа әкеледі екенбіз. Енді менің уақытым жоқ, қолым тимейді дейтұғын болса, түскі уақытта жұмыстан босаған уақытымызда 10-15 минут далаға шығып, табиғат қойнында жүргеннің өзінде адамға жақсы энергетика алып келеді екен. Табиғат қойнына шығып, тереклерге қарап, тереклердегі бөртіп шығып жатырған жапырақтарға қарағанның өзінде табиғаттан өзінде де табиғаттан нұр алады екенбіз. Жоғарыдан нұр алады екенбіз. Жақсы. Әрбір маусымның басылануы менен инсан өз саламаттығына әтібар берсе, сол маусымге тез бейімдесіп кетеді. Міне шаңырақ хақында да гап бастадыңыз. Ол шаңырақта дастархан атрапында бірге отырып, сол туысқанларымызбенен сәубетлесіп отырғанда, оның қандай да бір кейпияты біздерге жұғу мүмкін бе? Мысалы, жаман кейпиятта отыру мүмкін, немесе жақсы кейпиятта отыру мүмкін? Әлбетте, кеуіл кейпият бір-біреуден жұғады дейді. Бір позитивный адам 90 мың адамның кеуіл кейпиятының жақсы тарапқа өзгеруіне тәсір етеді екен. Мәселен, 90 мың адам дегеніміз біздің шаңырағымыз, біздің қоңсы-қобамыз, біздің ауылымыз, біздің еліміз, біздің аймағымыз, соның барының кеуіл кейпиятын өзгеруге бір адамның тәсір етіп отырады екен. Кеуіл кейпияты тәсір етіп отырады екен. Мәселен, айрым пайдалар айтамыз, біреу сондай дәрежеде негативный энергиямен келді, сондай ашумен келді, соның ашуы маған жұғып кетті дейді. Сіз егер де сондай дәрежеде позитивный вибрация тарқатып отырсаңыз, сізге ешқандай біреудің негатив энергиясы жұқпайды. Себебі сіз өзіңіздің позитивный энергияңызды ол адамға қашан жұқтырып үлгерген боласыз.
себе біздерде физикада да айтылады, мәселен, атомлар бір-біріне көшіп өтеді дейді. Ал біздерде бақыттың гормонлары болады, бақыттың нейромедиаторлар дейді. Ане солардың бірі серотонин. Серотонин, мәселен, адамның сондай атомлар сияқты адамның адамға көшіп отырады екен. Біз бақытты, күйіл кейпиятты әме уақытта жұқтырып отырады екенбіз. Мына бір адамларға қараймыз, мәселен, әрдайым бір жақсы ойларды ойлап, позитивный, бір күйіл кейпиятта жүреді. Әрдайым оған қарасаң, бір өмірінде бір жетіскенлікке жеткен, денсаулығы да жақсы, қасында бір жақсы адамлар бар, және әмеге жақсы нәрселі жақсылықларды ойлап, жақсылықларды әсілеп жүреді. Енді ұсы адамлар қалай үнді сондай күшілі болады деп, әлімпазлар, психологлар үзертеп көрген. Бұл адамлардың ойы қандай деп, үзертеп көргенде, бұл адамлар ешқандай негатив ой ойламайды екен. Әрдайым позитив ой ойлап жүреді екен. Себебі біз негатив ой ойласақ, бізді алға қарай жылжытпайды екен. Бұндай адамларды психологлар психологиялық мәдениеті жоғары адамлар деп жұмақ шығарыпты. Енді психологиялық мәдениетімізді қалай біз жоғарылатамыз деген сұрауға психологлар, ілімпазлар мынандай жұмақ шығарған екен. Біреудің қайғысына қайғыра білген, біреудің қуанышына қуана білген адамдарды психологиялық мәдениетін жоғарылатады екен. Себебі біз біреу қуанып отырған кезінде қызғанып, ішкі өзегімізді жеп, ол адамға емес, басқаға емес, өзімізге қиыншылық алып келеді екенбіз. Ал біреу қайғырып отырған кезінде, қапа болып отырған кезімізде жақсы болыпты, баяғыда сондай ісі бар еді, баяғыдан сондай сөзі бар еді деп өзіміздің басымыздағы бар бенделікті түртпеклеп отырады екенбіз. Бұның өзі де басқаға емес, ол адамға да емес, өзімізге жаманшылық алып келеді екен. Сондай жағдайда инсан қандай жол тұту керек мысалы? Инсанның күйіл кейпияты түсіңкі болып, мұңлы болған уақытта ма? Инсанның күйіл кейпияты, мәселен, жаңа айтып отырмыз ғой, бахардың кезінде ауа райының өзгерісінің себебі инсанның күйіл кейпияты әрқилы түске енеді деп. Бұрынлары, мәселен, ата-бабаларымыз наурыз келген кезінде, қыслаудан жазлауға өткен кезінде үйлерін шығарып, қора-қопсыны қопсытып тазалап алған. Енді олар мен стресске түстім, менде қиыншылық болып жатыр деп ойламаған. Бірақ сол нәрселерді істегеннен кейін өздерін жеңіл сезген. Тазалықтың өзі де адамдағы сол күйіл кейпияттың, мұңлы күйіл кейпияттан арылуға жәрдем береді екен. Егер де біз сол бахар келген кезімізде үйдегі затларды, көрпе төсекті қағып, үйдегі ескі нәрселердің барлығын далаға шығарып алсақ, біздің қыстан қалған хәлсіз энергетиканың, жаман энергетиканың барлығын солармен қосып далаға шығарады екенбіз. Әне соның барлығы бізді жаңаруға, жасаруға алып келеді екен. Мұны күйіл кейпияттан арылу үшін біздерде бір өмірімізде бір машқалалар пайда болады. Мәселен, біреуден қарызымыз болады, банктен қарызымыз болады, я мысалы шаңырақта бір машқалалар болады. Әне сондай машқалаларды біз кешке қарай ойламауымыз керек екен. Себебі миымыз кешке қарай демалу керек екен. Миымыз біздің еш тоқтамайды екен. Бізді қинап отырған ойларды тоқтауға үйретуіміз керек екен. Психологияда мынандай бір техника бар. Мен бұл ой хақында таңертең ойлаймын. Бұл ой ақында мен кейінен ойлаймын деген. Осы арқылы біз миымыздағы жүріп отырған негатив ойларды тоқтата алады екенбіз. Һәм Скарлетт О'Хараның мынандай гәпі бар, сондай әжайып гәпі. Ой ақында таңертең ойлаймын деп. Таңертең мәселен жақсы ниетпенен тұрған кезінде ол ойымызға басқаша көзқараспенен қарайды екенбіз. Һәм ол машқаламыз бізге басқаша шешім тарифі көрінеді екен. Және біздерде балаларды ойнату арқалы біздің күйіл кейпиятымыз көтеріледі екен. Себебі баланың энергиясы тап-таза болады екен. Бізге бір жақсы жаңа әлемді таныстырып кетеді екен. Одан кейін біздің күйіл кейпиятымызға тәсір етеді құсыларды ауқатландыру. Құсыларды ауқатландыру да біздің энергиямызды жақсы тарапқа өзгертеді екен. Музыка есту. Музыка есту. Біздің қара жолды сыпырудың өзі де, әуелімізді сыпыру, үйімізге келіп тұрған қара жолдың өзін затлардан, жаман нәрселерден алып тастаудың өзі де біздің өмірімізге жақсылық алып келеді. Жүрді жақсы, бағалы мәслихәтлер беріп отырсыз. Бізді тамашалап отырған ықылас пентілеріміз қанегенің мәслихәтлеріне құлақ түрген болса, әлбетте күйіл кейпиятлары әмеше жоғары болып жүреді. Бүгінгі беріп өткен мәслихәтлерімізге әлбетте әмел етесіз деген үміттеміз. Кейпиятыңызды барқама көтеріп жүрін. Сізбенен қоштасамыз, қымбатты уақытыңызды аямастан студиямызға келгеніңіз үшін сізге миннеттаршылық білдіреміз. Рахмет.
көрсетуіміз дауам етеді. Мәлі мираслар хаққында сөз етілгенде, әлбетте, музейлерге тоқтап өту орылы. Наубетте музейге саяхат рубрикасына берсек. Халқымыздың мәлі кейім үлгілері хаққында рубрикамызда кеңірек танысамыз. Ассаламу алейкум, азиз телетамашагой дослар. Музейге саяхат атлы рубрикамыз және сілерменен біргелікте. Міне, үлкемізге бәхәр паслы да кіріп келді. Бәхәр паслының кіріп келуіменен кеуілеріміз қуанышқа бөленеді. Инсанлардың жүзінде күлкі оянады. Бәхәр паслының кіріп келуіменен де байрамларымыз да көбейеді. Ал бұл байрамда Қарағалпақ халқының хаял қызлары қандай киінген? Бүгінгі рубрикамызда Қарағалпақ хаял қызларының бес киімі хақында сөз етеміз. Сөз етпекші болған Қарағалпақ халқының бес киімінің ең жақсы үлгілері пайтақтымыздағы жайласқан Игорь Витальевич Савицкий атындағы мемлекеттік көркем өнер музейінде орын алған. Харбор халық өзінің үрп әдетлері, дәстүрлері, сондай-ақ мүлі киімлері менен ажыралып тұрады. Киімлеріне қарап, олардың қайсы мүлет екенін білімізге болады. Не сұқыз қарастын алып қарағанда, біздің Қарағалпақ халқы да өзіне тән бір өзгешелігіне ие киімлері менен белгілі. Әсіресе бұл киімлер сол біздердің Қарағалпақ халқының қыз келіншеклерінің киімлерінде анық көрінеді. Киімлерді қызларымыз әркім өзінің материалдық жағдайына қарап киінетін болғанда, мәселен, құрбы келетұғын, жағдайлары жақсы, қожалықтарын, қызларының киімлері көп болып, екі қатар, үш қатар киімлі, бір қатар киімлі деген халықтың арасында сөз болған. Қыз келіншектеріміздің той мерекелерге киген киімлерін бұл бір көззалықтың тымсалы десек болады. Себебі бұл киімлер әр бір қыздың қол таңбасын, шеберлігін, әдеп ікрамлығын көрсетеді оның дәрежеде сондай шеберлікпенен кестеленген. Той киімі бұл қызыл кимешек болып табылады. Қызыл кимешек бұл үш бөлектен, яғни қызыл кимешек алды, қызыл кимешектің төменгі бөлегі, әм қызыл кимешек ортасы болып үш бөлінен бірат болады, үш бөлектен. Оның алдыңғы қызыл кимешек алды, бұл сондай көріп тұрғаныңыздай әр түрлі нағысыларменен кестеленіп, некей әм артқы төменгі бөлегіде әр түрлі нағысылармен кестеленген. Бұны қызларымыз 6-7 жастан басылып, өздері кестелеп, таярлап, өздерінің тойына киген. Соның үшін халықтың арасында 6 жаста басласаң асырарсың, 7 жаста басласаң жеткерерсің деген сөз қалып кеткен. Бұны киген кезде келіншеклердің тек қана беті ашық қалатын болған. Олардың өрілген бұрымлары оның кимешектің астында тұратын, қалатын болған. Әжемал апа, білесіз бе, қызыл кимешекте, сол құйрық қысымындағы жиекте, қызыл кимешектің жиегін басылаған екен дегенде, ол қыздың тұрмысқа таяр екенін көрсеткен. Сондай болжаулар да болған. Сіз бұған қандай қарайсыз? Дұрыс, сол халықтың арасында сондай қыздың ер жеткенлігін, оның тұрмысқа таярланып отырған сол қыздың кимешекті кестеліп басылғанын білетұғын болған. Мына Қоңсы ауылда пәленшенің қызы кимешегінің жиегін басылапты десе, демек бұл сол қыздың тұрмысқа таяр болып ер жеткенінен дерек береді екен. Міне бұрында қызларымыз міне сондай бес киімді киіп, тағыншақларды ізбезлікте тағып, сән салтанат пен ұзатылатын болған. Бұл бес киімге міне басындағы түрмесі, орауы, қызыл кимешек, көк көйлегі, оның сыртынан жамылатын жегдесі һәм аяғына зер геуші болған. Қызлардың бәріне несбете бермеген бұндай бес киімді түйлеп кию. Бағана айтқанымыздай, тек жағдайы жақсы,
құрбы келеді, оң қожалықларда ғана қызлар сол бес киімді толығы менен кейіп ұзатылады. Қарағалпақ халқының хаял қызларының киімлерінен сөз етер екенбіз. Бұл менен бірге Қарағалпақ халқының хаялларының қаншалы дәрежеде өнерлі екенлігін де куәсі болдық. Қазіргі күнде өнерментлеріміз бұл нағысларды заманауи киімлерде кестелеп, бұны хаял қызларымыз байрамларда, сейілдерде киіп келмекте. Бұл менен не демекшіміз? Миллилік музейлерде сақланған. Сіздерді әр дайым музейлерде күтіп қаламыз. Қош сау, саламат бол. Біз бір сөзді барқұлла қайталаймыз. Тыныш елге байрамлар жарасады. Байрамлар хаққында сөз етілгенде, әлбетте Наурыз байрамын айрықша тілге алу өтсек болады. Халқымыздың хақиқи мүлі көрінсі бұл байрамда өз сәулеленің табады. Дұрыс айтасыз, әзіз, Наурыз халқымыздың мүлі байрамы. Байрам хаққында, онда пісірілетін тағамлар хаққында бір қанша әпсаналар бар. Сондай-ақ, Наурыз шайырларға ілхам берген. Осы жерде мына қос қатарларын айтып өтсек, бүгін байрам мәртлер атқа міне жақ. Жігіт уәзір қызлар тақтқа міне жақ, шөгірмесін шешіп кексе ғарылар, ауқылдасып, саудырасып күле жақ. Майданға мәрт шығар бұлғап жылауын, ошақта от жанар тауып қалауын. Келінші қазанда демлеп палауын, дәстұрхан жайлып, мейман күте жақ. Нәубетті ұсы мазмұнына тайырланған сюжетке берсек. Мархамат. Ата-бабам арман еткен, ауылымнан көшіп кеткен, шадлық құрып елге жеткен ұлы Наурыз оң болсын. Мирас болып едің бабаларымнан, Түркістан еділдің жағаларынан, көшқында ілесіп келдің жоғалмай, сәлем ұлы Наурыз туған қойынан. Гөзал отанымды нұрға бөлеген. Шадланамыз әр жыл келсе, нәубахар, атырапта жаңылып жаңа намалар, бақсылар қолына алғанда дута, дәриядай тасқылар Наурыз келгенде. Көктен үшіп келер құслар дізбегі, дерек берек қырман үшін күздегі, диханларам күшке мінер елдегі жерге тұқым шашып Наурыз келгенде. Мүрувет қапысын түрметлеп ашып, әзділер алдында басларды иеп, ақ патшасын алсаң оларға барып, мехір балық әйлер Наурыз келгенде. Жасы кіші шырпылдайды қызметте, ақ отаудан орын жасы үлкенге, тиімлісі басылар Наурыз көжені, бабамлар тағамы Наурыз келгенде. Қыз жігітлер әткіншікте паталып, зер шапан кимешіктілігі жарасып, бір-біріне әзіл дәлкек айтысып, әдепті сөз айтар Наурыз келгенде. Үйрек қаз көлінде ойының құрып, қырғауыл сұлулық сымбатқа еніп, киік құралайын ізіне ертіп, шөллерде жарасады Наурыз келгенде. Қошқар келе тасла палуан алысып, шабандыз көкбарын тақымға басып, сейіслерін атты ойнағын қыздырып, жарысқа шығады Наурыз келгенде. Шаққан келінлер жүр сүмелек таулап, тынымсыз қызметте алғаны сауап, Наурызлық көже һәм бүлкілдеп қайнап, тәніңе күш берер дәмін көргенде. Бердақ бабам туып өскен елінде, бүлбіл сарап гүлжайнасын жерінде, қаресіз туына бүлбілдер қонып, шарылнама желбіретсін туыңды, ойнап күліп жеткеніміз Наурыз келгенде. Халқымыз әзелден өнерлі болған, өз өнеріменен танылып, әулеттен әулетқа өтіп, ата мирас болып келатырған өнерментлеріміз де біздің мақтанышымыз. Бүгінгі күні өнерментлерімізге үлкен ітібар қаратылып атырды. Осындай үмкәнетлардан пайдаланып атырған замаласларымыз әзіргі уақытта көпшілікті құрайды. Көрсетуіміздің нәубеттегі мейманы өнермент Ерсейтаға Ибадылаев.
Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Студиямыздағы бұл инсан қолынан дүреген бұл бұйымларға қарап отырып, адам қолы гүл деген сөздің қанчелі дәрежеде хақиқат екерлігін сезгенде болдым. Сәубеттімізді дәсілеп, міне осылардан басласақ. Әлбетте дұрыс айтасыз, адам қолы гүл деген хақиқаттың дұрысқа келеді. Адам һәр бір затқа ұмтылса, соны істеймін десе, істе үмкіниеті бар. Тек қызығушылық, сабыр керек оған. Бірінші нәубетте президентіміз өнерметтерге күшті ітібар беріп жатқан себепті елімізде өнерметтердің санын көбейіп жатыпты. Енді жылдан жылға сол өнерметтер өзінің ойлау пікірі есебінен жақсы-жақсы затларды істеп шығаруға әрекет қылып жатыпты. Міне сонымен қатар міне біздер әр жылы мақсулдарымызды көбейтуге әрекет қылып жатырмыз. Бір затпен шектеліп қалмай, әр жылы бір-екі зат қосып, жаңалық кіргізіп жатырмыз. Ерсейіт аға, өнермен болу үшін инсанда бір қандай да бір қабілет болу керек шығар? Тума талант болу керек пе? Не деп ойлайсыз өнермен сипатында? Біріншіден адамда өз ұмтылыс, талант болу керек негізінде. Әлбетте оны шәкірттікке түсіну керек. Енді бірден өнермен болу кету қиын. Енді біздер шәкірт болып түстік. Енді тума талант басқаша балалар, олар қаннан қанға сіңіп кетеді. Енді біздер сол өнерменшілік несі жоқ еді, өзім сол осыған қызықтым. Туған туысқаларым хайранға батқан шығар деп ойлаймын өзімше. Қалай өнермен туып кетті бұл деп. Қанша уақыттан бері? Мысалы әзір өзім бастағаным үшін әзір 3 жыл болды. Келген туристерге қарап ем, мысалы өздеріміз заттарды көп сұрайды, соған қарап ем, бізде соған заттарды істеуге әрекет қылып жатырмыз да. Үлкен затты ала ма, кішкентай затты ала ма, мысалы өзіне қолай, алып кетуге қолай заттарды істеуге әрекет қыламыз көбінесе. Бір затпен шектеліп қалу бізде де жоқ та. Көріп тұрмыз өнер үлгілерін көбісі естелік бұйымдар екен да. Сол сырт елден елімізге туристер келеді, әртүрлі мемлекеттерден. Мысалы қайсы мемлекет өкілдері көбінесе мынандай затқа қызығуы мүмкін? Мысалы мына мемлекет өкілі мынандай затқа қызығуы мүмкін? Қандай болады? Енді келген меймандарымыз әлбетте қолынан жасалған табиғи затқа қызығады. Керамикаға істелген затлар, мысалы мынаның бәрі керамикаға істелген зат болғаннан кейін натуральный табиғи затқа көп қызығады. Әр келген мемлекет өзіне сол барған жеріне бір зат алып кетуді қалайды. Алған кезде де мысалы сыпатына да қараңқырайды. Әр тарифтеме етібар беріп үрітушілік етесіз. Жақсы, ерсейіт аға, мінекей осындай бұйымдарды істеуде идеяларды көбірек қай жерлерден аласыз? Көбінесе мен интернетке кіремін, қандай қылса болады, үйде отырғанда да көп ойланып сызып отырамын да, қандай қылсақ болады. Үлкен балам художник. Соны мен ойласам көбінесе, қандай қылсақ болады. Мысалы композиция істегенімізді, мысалы әрбір картинаға істегенімізді көп ойласамыз. Мысалы әрбір затты істеп отырып, қайсысы ұнады, қайсысы ұнамады. Әсінен істеп көреміз. Істегенде де мысалы бізді істеп қойып көрсек, енді мына халықтың ішінде келген халыққа мысалы нені мынандай қылсаң болатын еді деп біздерге де қытай азамыз не беріп кетеді. Соған қарап әсінен кемісімізді түзетіп бара береміз да. Енді біздің ітібарымыз тартқан, мына Айнура да жасап көрді. Композицияда кішкене музыкалық саз аспаптары. Не үшін бұның жанынан балта қойғансыз? Шыда қызық. Енді балта енді балтадай өткір болсын дегендей бұл мәністе қойдық. Енді бұның бір композиция қылып қойдық. Енді бұның басқа затын қойса болатын еді. Көбінесе мысалы көп шұғылатын ұсталардың аспабы болғаннан кейін балтаны қойдық. Ұста аспабы болғаннан кейін. Ұстада мысалы осы балта жүреді. Міне ерсейіт аға, жақсы пікірлерді білдіріп жатырсыз. Өнермен деген инсан қандай болу керек, сабырлы болу керек деп жақсы ұнамды пікірлерді айтып жатырсыз. Бүгінгі күннің өнерменді заманменен тең қадем тастау керек деген пікірге өзіңіз қандай жауап қайтарған боласыз? Сол әрбір өнерменнің заман талабына келіп шыққан алда өзінің мақсулдарын жаңартып баса, мысалы бәрібір сол қайткенде де ескі затымыздың несі қалып қоймау керек. Заманға талап дегендер бәрібір сол өзіміздің мәдениетті көрсетіп тұру керек. Әрбір зат істегенде де мысалы мейлі мынандай кішкентай сувенир болса да өзіміздің мәдениетіміз, қарақалпақтың мәдениеті көрініп тұрса бәрібір сол жақсы бола береді. Сол әрбір киім болса да мысалы заман өзгерді, мысалы оны бұзып кетуге де болмайды, шекарадан шығып кетуге де. Сол мәдениетімізді сақтап қалған алда істегенді жақсы көреміз. Енді міне өнердің түрлері көп қой ерсейіт аға. Не үшін осындай естелік бұйымдарды соғуға өзіңізді бағышлағансыз да?
Албетте, вот түрткі болады, бір затқа, бір зат себепші болады дегендей. Көбінесе мына музейге барғанымызда, сол көретін ек майда нелер істеп қойғанларында, қолдан келетін затлар қойды ойлайтын екті. Алдын өнерметке онда ітібар бермей тұрған кездерінде, істесек өтер ме екен, өтпес пе екен деп екі қиялданып жүретін ек. Көбінесе істеген затымызды тек музейге тапсырып кететін едік, шығармайтын ек те көбіне қалып. Енді қазір мына мүмкіндіктерді көп, мысалы президент күшті-күшті беріп атығы мына өнерметтерге әртүрлі қолайлық шараяттар жаратып атыпты. Істеймен деген адамға азыр мүмкіндік көп. Содан келіп шыққан алды, біздерім сол өздеріміздің мақсұлатларымызды шығарып көрейік қандай болады деп, сол мақсатты істеп көрдік болады. Құдайға шүкір, жақсы әйтеуір. Бүгінгі күнде тек қана өзіміздің жерімізде мысалы өнімдерді көрсету мүмкіндігімен біргелікте, сол шеттелдерге алып шығып, көргізбелерде қатынасу мүмкіндігі да туылды, да? Одан келесі, енді оған күшті таялық көріп жатырмыз, мүмкіндік болғандай болса, шетке шығу ниетіміз бар. Әрбір істеген затымызды сапалы, сапалы қылып істесек, құдай қаласа, оған бір жол ашылар деп отырмыз енді. Жақсы, Ерсейіт аға, мінекей мүлли өнер үлгілерін көріп тұрыппыз. Мен мына жақта мүлли өнер үлгілеріне қарап, бір зейініміз ашылып жатыр да. Мәселен, мына ортадағы қара үйдің суреті салынған бұл бұйым қанша уақыт талап етілген? Осы көрініске келеменге шекен. Келемен дегенше, екі ай талап етілді оған. Екі айдан көбірек уақыт кетті. Енді ана ішіндегі суретінің өзіне де бір 15 күн, 20 күн кетеді. Оның ісленуіне де бірден бітпейді де бұл. Салғаннан күйдіру керек. Оған бір композиция ойлап отыру керек. Бұған не сатып алсам екен деп отыруым керек. Әртүрлі композиция ойлап, өзің пікіріңнен шыққан алда мысалы, оны ойласасың, мынан да қалай шығып жатыпты. Екі адамның қолынан шыққан затты бұл. Енді бәрібір ағашқа ойылғанда, мына нақышламаты бар десек, ағашам бәрібір жарылып кетпеу керек. Пісік ағаш, оның негізі қоз ағаш бұл. Қоз ағаш болады. Сурет сонда ағаштың өзіне сызыла ма? Өзіне сызылған, өзіне сызылған. Жақсы, әлбетте дүрдушілік менет көрініп тұрыпты. Бүгінгі күнде мысалы сол жұмысыңызды жеңілдестіру мақсатында қандай да бір техникаларды пайдаланып жатырсыз ба? Мысалы, бұйыртпалар көп бүгінгі күнде. Бұйыртпаларды өз уақытына жеткізіп беруіңіз керек. Әлбетте жаңа айтып жатырсыз, бір ай уақыт талап етті мына нәрсені соғымыз үшін деп. Енді мүмкіншілік көбейді ғой бүгінгі күнде, солай емес пе? Енді соған енді келешекте сол аспап үскінелерді алуға ниетіміз бар. Енді бір деген аспап үскінелерді алған нысанымыз болып жатыпты. Енді соны іске қосу әрекетінеміз, құдай қаласа. Ендігіден былай сол жартысыз бәрібір сол қол өнері болғаннан кейін қол тию керек болғанда бәрі ыстанықтан шығып кетіп жат емес орда. Бәрібір сол қол өнері болғаннан кейін қолымыздан келгенше қол өнері қылған жақсы бола береді бәрібір. Мінекей Ерсейіт аға қол өнері хақында айтып жатырсыз да, сол шетелден келген меймандардың талғамына қарап та бұйымдар істелетін шығарсыз, олардың талғамы қай дәрежеде? Енді шетелден келген меймандарымыз сол табиғи заттан істелген затларға көп өзінің несін білдіреді де. Келген қонақтарымыздан мысалы айтады, кемшілігімізден айтады мысалы, кемшілігімізден айтқанда бізді қуанамыз, не? Бүйтіп жаңағы қафа болып қалмаймыз. Мысалы істегенімізден, мысалы мына жері мына затты қойып жіберсең болатын еді дегендей бір затлар айтады да. Енді соған қарап мысалы кейінгі не істеген затымызға сол затты қосуға әрекет қыламыз. Мәдениеті, көркем өнері рауажданған үлкен елдің уәкілдері болғаннан кейін пікір білдірмесе ләж жоқ олар. Қуанып кетеді көп затты. Мысалы дутарды алып кетуге қиналады да, мысалы қобызды алып кетуге қиналады. Соның үшін мына кішкентай барма деген кезде көрсетсең қуанып қалады. Әлбетте бұл сауға беруге жүдә бір шырайлы. Енді тек қана ағаштан пайдаланып емес, басқа да металл өнімдерден пайдаланып та бір өнерменшілік үлгілерін жаратып отырған болсаңыз керек. Олар бойынша да айтып өтсеңіз. Көбінесе мыстан қылсақ па деп отырмыз. Мыс бар ма? Бұл жерде себебі үлгілерден көріп тұрмыз да. Мыналар сол. Құдай қаласа мынау биылғы таза мақсулатларымыз мыналар. Мынау биылғы істегелеріміз мыналар. Келген қонақтарымыздың алып кетуіне қолайластырып кішкентайлау вариантта істедік бұларды. Металл өнімдерінен көп заттарды істеуге болады екен. Енді әсінен солардың эскиздерін сызып көріп жатырмыз. Осы жылға ниет қылып отырмыз. Жақсы-жақсы затларды істеуді, сол металл бұйымдарын істеуге, құдай қаласа, оны бір жолға қойып көреміз.
енді бұл мыстан жасалды деп атырсыз, мына өнімдеріңіз. Мысты қайдан аласыз, ямаса тайын өнім болып келе ме сіздерге? Сол тайын өнім болып келеді. Қанша уақыт талап етеді? Тайын өнім. Мыналар енді жарты станокта шыққаннан кейін тез, олар тез бітеді олар. Мына ішіндегі нелерін қолдан істеп шығамыз, мына тайынкілерін станоктан шығарамыз. Шырайлы, әлбетте бұндай бұйымлар инсанға бір өзгеше эстетикалық зауық бағышлайды. Әлбетте. Неке Ерсейт аға, үлкемізде бәхәр маусымы, Наурыз байрамы, алдағы режелер қандай? Алдағы режелеріміз жүре көп енді. Бұданан бетер со өнерменшіліктің несін раважландыру, істеп атқан өнімдерімізді елде көбейту, халқымызға қолайлы, арзан, мақсатымыздың түрлерін, сұпатын елем жақсылауға әрекет қыламыз енді. Қымбатлы уақытыңызды аямастан студиямызға келгеніңіз үшін сізге миннеттаршылық білдіреміз. Қарақалпақтың бай өнерін осындай мүлли бұйымларда елде сәулелендіре беріңіз дейміз. Ерсейт аға, сізге рахмет айтамыз. Жаңалықтар менен, жаңа да табыстар менен сізді студиямызда күтіп қаламыз. Осының менен бізге ажыратылған уақытта өзінің жұмағына жетті. Көрсетуіміз дауымында бізбенен бірге болған тамаша көлерімізге өзіміздің мінеташылығымызды білдіреміз. Жақсы кейпият, жақсы адамлар хамеше жолдасыңыз болсын. Жақсы кейпиятта жүрін, хам оны жақылларыңызға да әнам ете білін. Және эфирде көрсікенше саламат болын. Аман болын.